Балалар, енді бізде табиғат неше түрге бөлінеді? Екі. Дұрыс, қандай-қандай ол? Өлі, тірі. Дұрыс, тірі және өлі табиғат. Тірі табиғатқа қандай нелер жатады? Өсімдіктер, жануарлар. Дұрыс айтасыңдар. Ал өлі табиғатқа? Тас, су. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Яғни су бізде қандай табиғатқа жатты? Өлі. Өлі табиғатқа. Енді балалар, су туралы кім мақал біледі екен? Мақал айтайын, иә? Бұлақты көзін көзін ашар. Тамаша. Судың да өз суы бар. Тамаша. Су анасы бұлақ, сөз анасы құлақ. Тамаша, балалар. Енді балалар, біз судың бірінші дәмін көрейік, иә? Судың дәмі жоқ екен. Енді судың иісін көрейік, балалар. Иісі бар ма екен? Жоқ. Бар ма екен иісі? Жоқ. Иісі жоқ екен, балалар. Енді мен осы суды мына құйып көрейін, иә? Мына ыдысқа құйып көрейін. Конус. Иә, бұл қандай пішінге өзгерді су? Конус. Конус тәрізді пішіндес болды, иә? Енді мен оны пробиркаға құйып көрейін. Қандай пішінге өзгерді? Цилиндр. Дұрыс, цилиндр. Яғни қандай ыдысқа құйсам, сол ыдыстың формасына енеді екен, иә, балалар? Ал енді мен суды аламын да, мына столдың үстіне құямын. Төктім, иә? Ақ. Бұл су не істеді? Ақ. Ақты, иә? Ақты, яғни су ағушы қасиетке ие екен, иә, балалар? Енді балалар, мен осы суға, таза суға, иә, мына қасықты қойдым. Не болды? Көрініп тұр. Өйткені су қандай бізде? Мөлдір. Мөлдір, таза, тұнық, иә, балалар? Енді балалар, осы суға мен мысалы тұз қосам, тұзды алып қойдым. Тұз қосам. Тұз не істеді? Еріді. Тұздан басқа тағы не ериді бізде? Қан. Қан ериді, дұрыс, балалар. Яғни су еріткіш қасиетке бар екен, дұрыс айтасыңдар. Енді бұл не, балалар? Құм. Енді құмды мен, құмды біреуіміз су салып көрейік. Иә, су не болды, балалар? Не болды? Ластанды. Яғни су өзімен өзі ластана ма екен? Адамдар. Жоқ, иә? Адамдар ластайды екен. Біз өз қолымызбен ластайды екенбіз. Сондықтан не істеу керек, балалар? Суды ластауға болмайды. Егер суды ластасақ, не болады, балалар? Ылғи осындай лас болса, суымыз өз... Иә? Иә, халықта дұрыс айтасыңдар, балалар. Тамаша. Бүгінгі тәжірибеміз ұнады ма сендерге, балалар?